Сәлеметсіздер ме? Мен сіздерге бүгін 5 құпия айтқым келіп тұр. Соңына дейін тыңдасаңыздар, сіздер баласы ешқашан жалқауланбайтын және ескертусіз бәрін жасайтын ата-аналардың 5 құпиясын айтатын боламын. Жалқаулық бала дүниеге келген сәтте-ақ пайда болуы мүмкін екенін білесіз бе? Көптеген ғалымдар тіпті тұқым қуалауы мүмкіндігін де айтады. Кішкентай нәрестеге аш екенін, не жөргегін құрғату керектігін айқайлап жеткізу тән. Бірақ кейбіреуі енжарлық танытады. Олар үндемей жата береді. Соның кесірінен салмағы азайып, әлсіздене бастайды. Ал бұл аурудың алғашқы белгілері болып табылады. Жас өсе келе жалқаулық өзіне қызмет көрсетудің қарапайым әрекеттерін орындау әрекетін де жасағысы келмеуден көріне бастайды. Мысалы, горшокке отырғысы келмейді, киінгісі келмейді, ойыншықтарын жинағысы келмейді. Ал мектепке барғанда бұндай жалқаулық үлкен қиындық тудырады. Баланың тіпті оқысы келмейді. Баланың жалқау екенінің бірнеше белгілері бар. Ең біріншісі мотивацияның ішкі уәждің болмауы, бұл нағыз жалқаулық. Тіпті ересектердің өзі бір нәрсені не үшін жасап жатқанын кейде түсіне бермейді, ал өмірлік тәжірибесі жоқ және өз бетінше шешім қабылдау керек болған кезде одан үлкендер нені талап етіп отырғанын, тіпті нағыз мақсаты не екенін де түсінбейді. Мінекей жалқау бала осылай көрінеді екен. Балалық жалқаулық өзінің күшін, қуатын сақтаудың табиғи белгісі деп бала сөйтіп қалыптасып қалатын болса, ол жалқаулықтың алдын алмайтын болсақ, әрі қарай бала ол мектепке келген кезде онан кейінгі де әрекеттерде өте қабілетсіз болады екен. Егер бала шаршаса, не ауырып жүрсе, ол жүгірмейді, секірмейді, ойнамайды ғой. Осы күйі көптеген ата-ана үшін әрекет ететін алғашқы дабыл болуы керек. Ал мектептегі баланың жалқау екенін қалай білеміз? Мектепте үйдегі белсенді оқушы өзін тыныш ұстайды, елеусіз болуға тырысады. Ол тәртіп бұзбайды, басқа балалар жасап жатқан нәрсені жасамайды, қарапайым қоғамдық жұмыстан осылайша өзін аулақ ұстайды. Мұғалімдер оған ұрыспайды, оған тағылатын кінә да болмайды, өйткені оған ешқандай да бір себеп жоқ. Бірақ күндердің күнінде ол күтпеген жерден өзін көрсетуі мүмкін. Міне осы мінез-құлық жалқаулықтың тығылып жатқанын көрсетеді екен. Көптеген жағдайда балалардың жалқаулығы үлкендердің мінез-құлқындағы қателіктерден қалыптасып дамиды. Отбасында ата-аналардың шамадан тыс өбектеуі, балабақша мен мектепте педагогтердің енжарлығы, осының бәрі балаға сенім артылмаса, еркіндік берілмесе, өзіндік іс-әрекетіне шектеу қойылған болса, жалқаулықтың тез дами беруіне үлкен әсер ететін факторлар. Енді осы жалқаулықтан қалай құтылу керектігін, онымен қалай күресу керектігіне тоқталамыз. Ең бірінші, ата-ананың екеуінің де шынайы еңбек сүйгіштігі балаға ешқашанда іс-әрекетсіз, қол қусырып, қимылсыз болмау керектігін көрсететін болса, онда жалқаулықтың алдын алдым деп есептеуге болады. Егер мысалы әкесі таңертең кешке дейін жұмыста болғанмен, анасы телефоны қолынан түспей диванда жатып алатын болса, немесе керісінше болатын болса, бұл дұрыс тәрбие берілмеді деп есептелетін, жалқаулықты қалыптастыратын бір белгі. Екінші құпия, ортақ бір әрекетке баланы араластыру. Нағыз еңбекқор әрі жауапкершілігі мол тұлға тәрбиелеудің жақсы тәсілі. Баланың көмегіне жүгіну, көмек сұрау, оның өзіне деген сенімділігін қалыптастырып, балаға отбасы мен үлкендер үшін керек екенін ұқтырып, жанашырлық сезімін де арттыра түседі. Үшінші құпияға кезек келді. Баланың тапсырылған жұмысты өз бетінше орындауы оның еңбек сүйгіштігін арттырып қана қоймайды, сонымен бірге бір істен екіншісіне оңай ауыса алуға, өз бетінше шешім қабылдай алуға тәрбиелейді. Мұнда бір ескеру керек нәрсе, ата-аналар барынша әдептен шықпау керек және шыдамды болу керек. Өйткені балада тәжірибе жоқ, сондықтан оның қателік жасауға құқығы бар. Үлкендердің міндеті айтып жіберу, еске салу, көрсету, әйтеуір жақсы нәтижеге жету үшін не істеу керектігін түсіндіру. Төртінші құпия, кішкентай кезінен баланың кез келген әрекетін қолпаштап, мақтап-мадақтап отыру. Әр адамның бір ынтасы болу керек. Әсіресе жас бала үшін ынта-ықылас туғызатын бір нәрсенің бар болуы өте маңызды. Бірақ мынаны ескерткім келеді. Мына тәрізді қоқандылығы жасаудан аулақ болыңыздар дегім келеді. Егер мынаны жасамасаң, онда сені ойнауға жібермеймін деген сияқты. Бұл өте қате тәсіл. Бесінші құпия, кез келген іс-әрекет балаға қуаныш сыйлайтын болу керек. Егер бала бір істі орындағаннан өзіне қандай да бір пайда келетінін түсінбесе, бірақ сонда да үлкендердің, ата-анасының қуанып отырғанын көретін болса, онда бала өз-өзіне көңілі толатын болады. Бұл
бала үшін өте маңызды. Қорыта келе айтарымыз, еңбек сүйгіш баланы тәрбиелеу оңай емес. Бірақ ата-анасы мен үлкендер, педагогтер өздерінің әлдеқайда ересек екенін, алған өмірлік білімі мен тәжірибесі бар екенін қолданып, барынша балаға шыдамдылық танытып, осы айтқан құпия кеңестерді орындайтын болса, отбасы мен қоғам үшін масыл болатын, жалқау болмауға көмектескендері деп санауға болады. Егер сізге бала тәрбиесі туралы осындай ақыл кеңестерді көбірек есту керек болса, онда менің каналыма жазылуды ұмытпаңыз.